Мұқағали Мақатаев. Бір ән бар, бүгінгі ұрпақ естімеген. Бір ән бар, бүгінгі ұрпақ естімеген. Сонау бір соғыс жылы естіген ем. Әредік елде қалай есіме алсам, қос басы қою қара кешті көрем. Шар тастар шалғынды сай қарағайлы, шул өзен шомылдырған шағалайды, жөтеліп бұлттар көшіп өтетұғын, жетектеп жетегінде қара қайғы. Жел тынған, жапырақта сілкінбеген, тауға кеп түн үйтін кілкілдеген, әр жүректі сол бір ән мазалайтын, әр көмейде сол бір ән бүлкілдеген. Қос басында қауымның бәрісі де қосылатын, жасы да кәрісі де, сіңір тірсек біздер де шырқаушы едік, түсінбестен сол әннің мәнісіне. Күндізгі зор бейнеттің түні келіп, әр кеш сайын ән тыңдап жүріп едік, көз ұйқыға кеткенше сол бір әннен сай сала тұратұғын күңіреніп. Жүректің шыдырауында қоздайтұғын, шыбыны бар кеудені қозғайтұғын, қауым айтқан сол әнді естігенде ботал інген борықта боздайтұғын. Бір ән бар, бүгінгі ұрпақ естімеген. Сонау бір соғыс жылы естіген ем, сол бір ән көмейіме кептелгенде, өмір дейтін керуен көшті көрем.